Ассаламу алейкум, мен каналыма қош келдіңіздер. Бүгін осындай өте дәмді, ауызда ерейтін, бір істегеннен ақ шығатын сочниктерді дайындайтын боламыз. Қыздары міндетті түрде мені рецептімен жасап көріңіздер, өте дәмді шығады. Мен каналыма подписация етіп, лайк басып, қоңырау белгісін басуды ұмытпаймыз. Сочниктерді дайындауға бізге ұн, май, жұмыртқа, сметана, құмшекер және разрыхитель қажет болады. Ең алдымен біз құрғақ өнімдерді араластыратын боламыз. Ұнымыз бен разрыхителімізді осылай жақсылап араластыратын боламыз. Және де оған құмшекерімізді де қосып қойсаңыздар болады. Енді бір жұмыртқамызды микроволновкада ерітілген майымызды, болмаса бөлме температурадағы майда бола береді. Осыны жақсылап араластырамыз. Және де сметанамызды да қосып, бір келка масса болғанша жақсылап араластыратын боламыз, қыздар. Енді осы массамызды құрғақ заттарымызға құятын боламыз. Сөйтіп, қамыр илейтін боламыз. Қамырымыз біздің өте жұмсақ болады. Бірінші осылай венчикпен араластырып алсаңыздар болады. Кейіннен осылай қолымызбен араластырып, осындай бізде жұмсақ, қолға жабысқақ қамыр шығатын болады. Егер де қатты қамырларыңыз жұмсақ болып баратса, кішкене ұн қосып жіберсеңіздер де болады. Мінекей, менің қамырым дайын болды. Енді қамырды демалдыруға пакетімізге салып, холодильникке қоятын боламыз. Салмамызды дайындап болғанша. Енді салмамызға кірісейік. Ол үшін бізге ең алдымен творог, құмшекер, жұмыртқаның ақуызы, сметана және ұн қажет болады. Бұл жерде ұнды қосу себебіміз, ішіндегі начинкасы ағып кетпеу үшін, бір форманы ұстап тұру үшін біз осылай шамалап ұнды қосып жіберетін боламыз. Мінекей, біздің начинкамыз дайын болды. Енді осы начинканы мен осындай бір ыдысқа құйып қоя салдым. Ыдысым үлкен болғандықтан. Енді холодильниктегі қамырымызды алып, астына үстіне ұн жағып, осылай жаятын боламыз. Менде осы қамырдан 12 штук сочниктер шықты. Енді ол көлеміне байланысты. Қамырдың қалыңдығы 5-6 сантиметр болады. Осындай мен пиала қолдандым. Енді сіздер бұдан кішірек диаметрде қолдансаңыздар, көптеу де шығады жалпы. Мен осылай пиаламен жасадым. Енді осыған салмамызды саламыз, шетіне қарап саламыз салмамызды. Қалыңдау болса басып жіберіп, салмаларымызды салып, сочниктеріміздің бетін жауып қоятын боламыз, бірақ қатты қысудың қажет жоқ. Жай ғана осылай жауып қоятын боламыз. Енді бетін бір жұмыртқаның сарысына бір чайная ложка дейді, осындай сүт қосып, бетін жағып шығамыз. Қыздар, қызып тұрған пеште 180-200 градуста пісіретін боламыз 20-25 минутта. Мінекей, біздің сочниктеріміз дайын болды. Өте дәмді шығады, ас болсын.